Алматы қаласында көктемде бірнеше тәулік жауған нөсер жауыннан кей аудандарда су деңгейі көтеріліп, бірнеше тұрғын үйге зақым келген. Мемлекет тарапынан ешқандай көмек көрсетілмеді деген тұрғындар арнамызға бірнеше рет шағымданды. Қала билігі тарапынан тиісті көмектің болмау себебін Жарас Ниязбек анықтап көрді. Алматыдағы Өжет ықшам ауданының тұрғыны Жандулла Өмірбеков екінші топтағы мүгедек. 5 ай бұрынғы нөсер жауынның суы ауласына көл болып жиналып, үйін жарамсыз еткен. 19 жыл тұрған баспанан бөлініп, бір күнде балашағыммен далада қалдым деген отағасы әкімдікке көмек сұрап талай барғанын айтады. Бар талабы бүлінген үйін қалпына келтіру. Мен ешкімнен қайып сұрап отырған жоқпын. Бүлдіргенін өзі істесін. Неге бүлдіріп болады? Мен 11-де арыз жаздым. Неге келмеді? Экскаватормен бір сағаттық жұмыс алып тастаған кезінде ана жақ Bunday 4-5 үйді су алды жырды. Бұналар жылады міне отырғанда. Мен жылап отырған жоқ мен кеттір. Бірақ солардың өздерінің ағаттығы неге істемейді осын жұмысты? Үйі жарамсыз болған тұрғын жерін заңдастыруға да бірнеше мәрте талпыныпты. Бірнеше күн бұрын әкімдіктен хат келіпті. Хатта жердің заңдастырылмайтынын, қызыл сызықта тұрғанын жазған. Ал Алатау ауданының әкімдігі әлеуметтік көмектің көрсетілмеуін тиісті құжаттардың болмауымен түсіндірді. Алматы қаласы әкімдігіне арыз жазу керек. Сол арқылы жаңа құжаттар рәсімделіп, жаңа жер актісі берілгеннен кейін үйін заңдастыру несіне көмектесуге болады. Онда жолдарын түсіріп заңды қалай жаңа заңды несімен не. Сонан кейін бізге келсе біз кеңес те береміз ол кісіге. Әкімдікке өкпелі азамат құжат рәсімдеуге 5 мәрте отаға түсіп ұзақ уақыт төсекке таңылып жатқаным кедергі болды дейді. Ал аудан әкімінің орынбасары оны әкімдікке келіп тиісті мамандардан толық кеңес алуға шақырды. Қызыл сызық мәселесінде нақтылайтынын жеткізді. Жарас Ниязбек, Ринат Абулхаиров, Информбюро 31 арна, Алматы.